Астананың жоғарғы оқу орындарына бейіл ғана түскен жастар студенттік билеттерін қала кімі Әділбек Жақсыбековтың өз қолынан алды. Шахар башысы тіпті студенттік вальсті бірге билеп, мерекелік кештің көңілді туіне үлес қосты. Бұл Астанадағы жоғары оқу орындарына 20 мыңдай шәкірт оқуға түскен. Олардың жартысынан көбі еліміздің әр аймағынан келген жастар. Шараны ұйымдастырушылар сол себепті осындай кештің маңызы зор дейді. Бұл салтанатты шара биыл үшінші рет өткізіліп жатыр. Бұндағы ең басты мақсат қаланың жастарының арасындағы достық қарым-қатынасты дамыту және де студенттердің арасындағы бір-бірімен танысумен қатар Астананың қоғамдық жұмысына белсене атсалыстыру. Бүгінгі шараға 14 жоғарғы білім беру ошағынан 2000 студент арнайы шақыртылған. Олар оқу жылы басталғаннан бері үздік оқып университеттерінің қоғамдық өміріне белсене араласқандар. Бұл ұмтылыстары ұмыт қалмай, студенттік билетті қала әкімінің өзі табыстады. Әділбек Жақсыбеков атаулы мерекемен құттықтағаннан кейін студенттік вальс билет. Мұның өзі қатысушыларға ерекше серпіліс беріп, елдің келешегі үшін еңбек етуге құлшыныстарын арттыра түсті. Экспо 2017 көрмесінің ең жоғарғы деңгейінде өтуіне осы жастардың қосатын үлесі зор. Сондықтан да мына біз бірінші курс студенттері болашақта осы болатын экспоға өзіміздің үлесімізді қосамыз деп нық сеніммен айта аламын. Кешке келген 52 шәкірт арнайы марапаттарға ие болды. Білімі мен белсенділігі ерекше бағаланған студенттерге әртүрлі естелік сыйлықтар табысталды. Шара соңы қазақ эстрадасы жұлдыздарының концертіне ұласты. Бақтынырлы бай, Санат Иманғалиев, Қуан Шомаров, Информбюро, Астана.